Шекара мәселесін реттеу керек. Қазақ басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Орталық Азия Ресей саммитінде осылай деп мәлімдеді. Ал елдің басшылары бас қосқан саммитке Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан және Ресей президенттері қатысты. Олар алты жақты форматтағы ынтымақтастықтың келешегін талқылады. Қазақстан президенті сөзді шекарадан бастады. Тоқаев тұрақсыздық қалып келетін фактордың бірі реттелмей отырған шекара мәселесі екенін айтты. Алайда мемлекет басшысы қай елдер жайында айтып жатқанын нақтыламады. Шынымен де мыңдаған шақырымды құрайтын шекаралар әлі де дау тудырып отыр. Бұл елдер арасындағы ынтымақтастықтың дамуына кері әсер етуде. Кеңес одағы тарап тәуелсіздік алған елдер бірден шекара проблемасына тап келді. Себебі бір одақтың астында болғанда шекараларды бөлуде географиялық, этникалық мәселелер назарға алынбаған. Еще одним дестабилизирующим фактором является неурегулированность вопроса границ между отдельными странами региона. Решение вопроса границ должно проходить исключительно мирным путем в духе многовековой дружбы, доверия, добрососедства, а также неукоснительного соблюдения принципов международного права и, конечно же, устава ООН. 1991 жылы кеңес одағы құлағаннан кейін үш елдің арасында Ферғана даласын бөлген еді. Алайда бұл мәселе әлі күнге дейін дау тудырып отыр. Ферғана аңғарының шекарасы картада әр жылда әртүрлі көрсетілген. 1920, 1950 және 1980 жылдарда картаны алға тартқан тарап өзіне ыңғайлысын қолданады. Әркім өз ұстанымын айтып дауласады. Соңғы 20 жылда Өзбекстан, Қырғызстан және Тәжікстан арасында территориялық дау орын алып келеді. Қазақ басшысы айтқандай шекара мәселесін бейбіт жолмен шешкен жөн. Сондай-ақ президент Тоқаев кейбір елдерде серіктес болып отырған мемлекеттерге қатысты арандатушылық сипаттағы сөздер айтылып жүргеніне тоқталды. В условиях ускоренного развития цифровых технологий, социальных сетей, мессенджеров любое неосторожное слово может привести к разжиганию ненависти и межэтнической розни. К сожалению, в некоторых странах случаются провокационные высказывания, в том числе в адрес глав государств, обвинения, которые ни на чем не основаны. И все это, естественно, отравляет атмосферу нашего сотрудничества. Мемлекет басшысы дау-дамай мен дүрбелеңді болдырмау үшін салалық ведомстволар түсіндіру жұмыстарын барынша белсенді жүргізуі тиіс. Көп нәрсе мемлекеттік қайраткерлердің саяси жауапкершілігіне байланысты деді. 350 мыңға жуық тұрғыны бар Семей қаласына биылғы қыста жылусыз қалу қаупі төніп тұр. Осылай деп дабыл қаққан сенатор Айнұр Арғынбекова үкімет басшысына депутаттық сауал жолдап, Семей қаласының мәселесін тез арада шешуді талап етті. Себебі қала жылусыз қалды. Обеспечивающий город теплоснабжением теплокоммунэнерго. Семей қаласын теплокоммунэнерго кәсіпорны жылумен қамтамасыз етіп отыр. Бірақ ол мекеменің шығыны мен қарызы көп. Көмір сатып алуға ақшасы жетпей жатыр. Сенатордың мәліметтеріне сүйенсек, қазір кәсіпорынның қарызы 2,9 миллиард теңгені құрайды. Ал жалақы бойынша берешегі 318 миллионға жеткен. Кәсіпорын қолындағы бар ақшаны қызметкерлердің жалақысына жұмсап жатыр, дейді депутат. Қаржы тапшылығынан жылу маусымы тоқтап, халық жылусыз қалуы мүмкін. Өздеріңізге мәлім, шығыс аймақтың қысы қатты. Депутат Арғынбекова Семейдің проблемасын тез арада шешу үшін үкімет резервінен 1,4 миллиард теңге бөлуді сұрайды. Я считаю необходимым. Меніңше бұл мәселені шешу үшін үкімет резервінен шұғыл түрде 1,4 миллиард теңге бөлу керек. Бұл Абай облысының әлеуметтік нысандарын қаржыландыруға қажет. Ал Семей қаласының баспасөз қызметінің хабарлауынша, теплокоммунэнерго кәсіпорнының қарызға белшесінен батқаны рас, бірақ бұл мәселе алдағы уақытта шешімін табады деп сендірді жергілікті әкімдік. Семейде жылу беруге қатысты техникалық мәселе жоқ, бірақ қаржы тапшылығына қатысты проблема бар. Мәлім болғандай, Семейді жылумен қамту үшін жергілікті бюджеттен қаржы бөлініп, сондай-ақ республикалық қазынадан субсидиялау қарастырылуда. 16 қазан сағат 18:00 шамасында Семей қаласы Пржевальский көшесінің бойында ашық алаңда тұрғын үй секторына 100-150 метр қашықтықта қамыс отқа оранды. Қамыс өскен аумақ 3 гектарды қамтиды. Төтенше жағдай орнына облыстық төтенше жағдайлар департаменті, жергілікті атқарушы органдардың күштері мен құралдары жіберілді. 50-ден астам өрт сөндіруші Қызыл жалынның жеке тұрғын үй секторына таралу қаупінің алдын алды. Зардап шеккендер жоқ. Өрт сағат 20:22-де ауыздықталды. Необходимо отметить, что тушение осложнялось сильной заболоченностью. Айта кету керек, аймақтың қатты батпақтануы, өрт сөндіру техникасын толық қолдана алмау және желдің болуы тілсіз жауды сөндіруге кедергі келтірді. Ал бұл өрттің өздігінен таралу мүмкіндігін тудырды. Алайда тілсіз жаудың оқшаулануына қарамастан осы уақытқа дейін өрт орнында периметрді қарауылдау және қайта жануына жол бермеу мақсатында техника мен жеке құрам кезекшілікте тұр. Маңғыстау Ақтөбе бағыты бойынша жүретін жолсеріктер наразылыққа шықты. Басшылыққа үніміз жетпейді, дейді қызметкерлер. Компаниядағы тұрақсыздық, жолсеріктердің жалақысындағы теңсіздік, жұмыс жағдайларында мәселе көп. Егер айлығымызды, жалақымызды бере алмайтын болса, бізді үкіметке қайтарсын.
уақытында айлығымызды беру керек қой. Мынау не деген масқара? 152 мың айлықпенен мен кредитімнің өзі 152 мың. Қалай қылып біз күн көреміз сонда? Қайтып балашаға барады. Осы жерде 80 мың, 70 мың, 110 мың айлық алған балдар бар. Азаматтарға сол айлық па? Мына мекемені келіп, мысалы, департамент труда жаңағы антикор бәрі тексеріп жатады, бізге келмейді. Біздікіне оқ өтпейді, былай айтқанда. Келсін, тексерсін, қандай заңсыздық не қылып атыр. Тіпті мен транскомнан, министрліктен, жоғары жақтан келсін, тексерсін, бізді қайтадан үкіметке қоссын. Атпан логистика жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2019 жылы Маңғыстау және Ақтөбе облыстарын байланыстыратын жолаушы тасымалын ұйымдастыруға 20 жыл мерзімге тендер жеңіп алыпты. Кәсіпорын директорының айтуынша, сол кезде 170-тен астам жолсерік өзге ірі акционерлік қоғамның өз еркімен жұмысқа келіпті. Министерсінің бір талабы болған, адамдарды жұмысқа алу керек 100%. Адамдар жұмыссыз қалмау керек. Екінші талабы, бұрынғы зарплат сол қалу керек деп. Біздер соның бәрі орындадық, адамдарды түгел бәрі жұмысқа алдық. Адамдарда выбор болған, либо сол КПД қалады, либо бізге ауысады. Жұмыс беруші тарап жаңа жылдың қаңтар айынан бастап өз қызметкерлерінің жалақысын 25%-ға көтеруге уәде бермекші. Алайда мұнда жауапқа жұмысшылар сенбек емес. Еңбек жағдайларын жақсарта алмай отырған компанияның тіпті жаңа вагондар сатып алатын қаржысы жоқ екен. Атырау облысы әкімінің экс-орынбасары Бақытгүл Хаменоваға қатысты кезекті сот отырысында сотталушылардың бірі облыстық мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының бұрынғы басшысы Ақылбек Рысқалиев күтпеген мәлімдеме жасады. Ол өзінің бастапқыда пара беруші мен пара алушы арасында делдал болдым деген жауабын өзгертіп, Хаменованың 4,5 миллион теңгеге ешқандай қатысы жоқ екенін жеткізді. Яғни Рысқалиевтің сөзіне сенсек, оған Балықтау жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы Өміртай Адамовтың ұлы қолы Алтын Орда конференциясына 5 миллион теңге көлемінде демеушілік көрсетіп ұсынған қаржысы антикор қызметкерлерімен бұрмаланған. Ол өз сөзінде бастапқыда берген куәлігі антикор қызметкерлерінің ықпалымен болғанын жеткізді. Хаменованың ісі бойынша келесі сот отырысы 21 қазанға белгіленді. Басында сол тергеу барысында берген көрсетілімдерімен жауаптарыммен қаламын, соңына дейін барам деп тырысқам. Себебі мені тап солай инструктаждан өткізіп дайындаған антикор қызметкерлері осылай соңына дейін барсаң өзің үшін бәрі жақсы болады, қорғалу құқығы бар куә болып қаласың, жауапкершілікке тартылмайсың, бәрінен де босатыласың деген болатын. Менің бұған дейінгі емес, дәл қазір беріп тұрған көрсетілім нақты және рас. Атырауда бір күнде ауруханада екі жүкті әйел қайтыс болды. Екеуі де Мақат ауданының тұрғындары. Оның бірі Атырау облыстық ауруханасында, екіншісі Мақат ауданында бақилық болған. Бүкіл реанимациялық іс-шараға қарамастан дәрігерлер жүкті әйелдерді құтқарып қала алмаған. Бірі 33, екіншісі 34 жаста. Екеуінің де артында балалар қалды. Басқарма басшысының дерегіне сүйенсек, былтыр Атырау облысында 20 жүкті әйел көз жұмған. Оның ішінде 16 әйел коронавирус инфекциясынан қайтыс болған. Ал биылғы 9 айда 2 ана өлімі тіркелген. 1 қазанда біреу, 12 қазанда 2 жүкті әйел қайтыс болғаны белгілі. Қазір комиссия жұмыстанып жатыр. Оны ерте қазір айтуға қандай себептен именно қай вирустан қайтыс болғанына. Біз вирусология анализдерін толықтай алдық. Патологиялық бюроға тапсырды. Енді қазір мамандар жұмыстанып жатыр. Аса ірі көлемде пара алған Орал қаласы құрылыс бөлімінің бұрынғы басшысы Арман Өксікбаевқа тағылған жаза әділетсіз дейді экс шенеуніктің туыстары мен қорғаушысы. Кеше 11 жылға сотталған Өксікбаевтың адвокаты Тамара Сәрсенова өз қорғаушысын пара алған жоқ деп ақтап алуға тырысты. Айтуынша, құрылыс бөлімінің бұрынғы басшысы жазықсыз жазаланған. Ал нағыз мемлекет қаржысын талан-таражға салғандар бостандықта жүр. Адвокат олардың кім екенін де атап айтты. Осы күнге дейін Нұрғалиев Әлібекке мына мемлекеттік ақшаны жымқырған үшін миллиардтың үстінде, оны өз семья өз жанұясының арасында таратқан үшін және соны жасыру үшін Арман Өксікбаевты отырғызғанына ешқандай бір шара қолданған жоқ, ешбір қылмыстық іс қозғалған жоқ. Ол қазіргі таңда осы іспен тіпті азаматтық талапкер болып саналады, жәбірленуші ретінде саналады. Ол даже куә ретінде жауапталған жоқ. Оның құқығы сондай жаңа көлемде сотпен құрметтеп сондай насихаттанды, ал мына балдар отырды. Мына пресс-конференция өткізіп жатқан себебіміз Арман Өксікбаев түрмеден өзінің туыстарына айтып, мына әйеліне айтып, біздерді шақырып, елге айтыңызшы, мен мына параны алған жоқпын. Мына менің бастықтарым естісін.
Брифингте Ускымбаевтың әкешесі мен жұбайы және бірнеше қорғаушысы сот таққан айыпты жоққа шығарды. Естеріңде сала кетейік, Ускымбаев құрылыс бөлімінің басшысы қызметін атқара жүріп, Делдайл Нағметов арқылы 2020 жылдың қазанынан 2021 жылдың 11 қазанына дейін жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Шыдан алдын ала келісілген 170 миллион теңгенің 34 миллион теңгесін алған. Бұл пара қосалқы мердігер Б жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмыс орындалған жұмыстарының актілеріне Ускымбаевтың кедергісіз қол қойғаны үшін берілген. Ал Ускымбаев кінәсін мойындамаған, туғандары да мұны жоққа шығарды. Я не за себя, самый. Мен өзім үшін емес, немерелерімнің болашағы үшін қорқамын. Бұл жерде біз енді соттан жоғары әділеттілік күтеміз. Мен баламның мемлекет қаражатын жымқырды дегенге сенбеймін. Осыдан екі апта бұрын сотта белгілі болғандай, Ускымбаев Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 24-ші бабы 3-ші бөлігі, 366-ші бабы 4-ші бөлігіне сәйкес айыпты деп танылып, 11 жылға бас бостандығын, сондай-ақ мемлекеттік қызметте лауазымдар атқару құқығынан өмір бойына айырылған еді. Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданындағы Шалғын ауылында суға кеткен 23 үйдің құрылысы қара күз болса дағы әлі аяқталмапты. Құрылысы жазда басталған тұрғынжайлардың ішкерлеу жұмыстарында іркіліс бар. Наурыздың соңғы 10 күндігінде Шиелі өзені арнасынан тасып, су астында қалған халыққа күзге дейін мектеппен 23 үй салынып берілуі тиіс болатын. Шамамен тамыз айының аяғында тапсырылуы қажет баспаналардағы орындалған жұмыстар осы. Жігіттердің жұмыс жасау қарқыны өте баяу. Күз болды міне. Ал әрбір осындай үйге кірген үйлер, мынандай сарай салды, білетін сарай. Бірақ отопление рұқсат бермей жатыр дейді облыс. Өткенде ауданның газдың жігіттері келіп, рұқсат береміз деп кетіп еді, артынан рұқсат бермеді деп. Ал үйде немерелеріміз бар. Ал жаңбыр болса басталды, күз болса басталды. Сондықтан мынау төбелер әлі жабылған жоқ. Ал Шалғын ауылының баспанасыз қалған тұрғындарының бірқатары әлі күнге дейін ағайынды аралап жүрсе, енді бірі суық сарайда күн көруге мәжбүр. Бұл күнде жағдай мүлде ушығып барады. Суықта бүрсең қаққан халық электр пештерінің көмегімен жан бағып отыр. Өзімнің әке шешем, жолдасым мен екі балам бар. Осы сарайда тұрып жатыр, осы жерде тұрып жатырмыз. Енді мынау енді өткен сарайды өзіміз салдық. Иә, өзіміз осы ертең күн салқындайтын жағдай болғасын, осы жерде өзімізге енді баспана керек болғасын, палатка дейтін бөлек тұрылмайды, өздеріңіз білесіздер. Сол мақсатпен салдық осы сарайды. Палаткада қанша ай тұрдыңыз? Сол палаткада жазда әкеліп, осы суға кеткен күн жылғанда әкеліп қойды, палаткада тұрған жоқпын, ана жақта бір үйдің семьяның үстіне барып, екінші семья болып, сол пока сарайды салып бітіргенше, сонда қоныстан сонда отырдық. 23 тұрғынжайдың құрылыс жұмыстарына қазынадан 560 миллион теңге қаражат бөлінген. Жауапты мердігер мекеме өкілі осы айдың аяғына дейін жоспарлы жұмыстар аяқталып, шалғындықтар су жаңа баспананың кілтін қолдарына алады деп сендірді. Бүгінгі таңда Шалғын ауылында 12 үйдің төбесі жабылды. Қалған үйлерде тек қана профлистар қалды. Бүгін бір-екі күнде жабылады профлистары. Терезелері 15 үйдің терезесі салынып тұр қазіргі таңда. Үйдің стяжкалары бітіп тұр бәрі түгелдей. Құдай бұйырса осы үйлерді айдың аяғына аяқтап бітіріп береміз. Шалғындағы құрылыс жұмыстары мен жалпы жағдай Ақжол партиясының бақылауында. Тасқын судан жапа шеккен ауылдағы ағайынның жағдайымен жіті таныса жолдықтар бұл жолы да ауылға ат басын бұрып тұрғын үй мен мектептің жұмысына қанықты. Тұрғын үйлердің сапалары жақсы екен. Енді мердігермен айтқан уәдесінде тұрғындар бәрі өздері көңілдері шығып тұр. Осы айдың аяғында бітіру өздерге жоспарлап отыр бітіруіне. Осыдан екі күн бұрын облыстық мәслихаттың кезекті 14-ші сессиясында облыс әкімі Ғали Есқалиев халық қалаулылары алдында бұл мәселе өзінің жіті бақылауында екенін мәлімдеді. Өңір басшысы ала жазда аяқталмаған үйлердің құрылысы алдағы екі аптада межесіне жетеді деп дүйім жұрттың алдында мәлімдеме жасады. Үйдің құрылысы қазір жүріп жатыр. Екі мердігер маған өздері уәде берді. Осы қазан айының аяғына дейін үйлерді тапсырып тастаймыз деп. Енді жақсы байсал алдында кеатыр салқын. Маған күнде ақпарат береді. Енді қаражат бөлінді, мердігерлеріміз жергілікті жақсы. Сол себептен қазан айының аяғына дейін уәде берілгенде олар тапсыру керек. А мектепші ол жылдың айына дейін. Қаражат облыстан да, Қазақстан халқына қорынан да бөлініп жатыр. Есеріңде сала кетеміз, Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданының Қоскөл ауылдық округіне қарасты Шалғын ауылындағы бірнеше үй мен мектеп ерген қар суы мен өзен суына кеткен еді. Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданындағы суға кеткен Шалғын ауылындағы үйлердің құрылысы әлі бітер емес. Ауылдағы суға кеткен мектепте әлі толықтай салынбаған. Оқушылар жаңа оқу жылын мәдениет үйінде бастады. Жетілсіз кадр жоқ. Жалпы осындай жұмыс атқарып жатыр мектепте қазіргі таңда.
Молодец, жерлік тұрғындар ма, немесе басқа аудандардан келген мұғалімдер бар ма? Қазір таңда мектепте мұғалімдер жеткілікті, барлығы да кадрлар жеткілікті. Бір екі жас маман, декреттік демалысқа шығуына байланысты екі жас маман алынып отыр. Сырым ауданынан екі жас маман келді. Мектепке дейінгі ұйым мекеме тәрбиеші, бір мектеп алды аяқтауын тәрбиеші ретінде алынып отырмыз. Жалпы осындай жұмыс барысы жүріп жатыр мектепте. Мектеп оқушылары мен ұстаздар жаңа білім ошағын асыға күтуде. Еңбек өтілін осы мектептен бастаған жас мамандар ауылда қалып сүйікті шәкірттерін тәрбиелеу ісіне зор үлес қосуда. Жаңа оқу жылында бірнеше жас маман ауыл мектебіне жұмысқа алыныпты. Осында жасағым келеді. Жаңағыдай өзімнің білімді арттыру үшін көптеген білмейтін жерлерім көп, сондықтан толықтырып өзім жаңадан бітіргесін әлі де істеймін деген ойдамын. Қазір шалғында 60 орындық мектеп құрылысы басталған. Салаға жауапты басшылар жыл соңына дейін бұл жұмыстар аяқталатынын айтты. Қаратөбе ауданы бойынша бір мектеп, сонымен қатар Меловой Горка Орал қаласында бір мектеп. Жылдың соңына дейін 6 мектептің құрылысы аяқталады. Ол 18-ші мектептің Жамбыл мектебі іске қосылды. Сарғұдық пен Шапов осы айдың аяғына дейін іске қосылады. Желтоқсанның аяғына дейін біздер Шалғын ауылындағы және Қасталов ауылындағы екі мектеп бітіреміз. Ауылдағы білім ошағы әубаста 1964 жылы бастауыш мектеп болып ашылған екен. Ал 1988 жылы орта мектеп айналып, негізгі ғимараты салынған. Ол ғимарат тарлық еткен соң 2007 жылы ауыл азаматтары өздері бас қосып, шикі кірпіштен самантастан 4-5 бөлмелі жалғап қосқан. 2015 жылы мектеп ғимараты табиғи газға қосылған, міне қар суынан бүлінген, осынау іргетасы аласа, жергілікті құрылыс материалынан салынған қосымша ғимарат екен.